Сәлем, достар! Қазір біз компот пісіретін боламыз. Жоқ, компот қайнатасың. Компот қайнататын боламыз. Бізге оған керегі вишня, абрикос, мята, секер және лимон керек. Біздер жазда осы вишня мен абрикосты қысқа сақтап салып қойғанбыз және осыдан а мұздатқышқа салып қойдық. Содан кейін осы қыста осылай компот пісіру үшін мұздатқышқа салып қойдық. Алдымен біз суымызды сарқылатып, қайнатып аламыз. Содан кейін үстіне вишнямызды салып жібереміз. Мына жерде су толтырып қойыпты тәте апа, физика оқымаған дейсің. Суын азайтып алдық. Содан кейін абрикосымызды салып жібереміз. Сосын лимонымыз бен мятаны саламыз, сосын араластырамыз ожаумен. Ішіндегі жемістеріміз піскенге дейін. Моторын шамалы деген ашып, басқа айтып. Макарон салып жібердім. Міне, пісті уже. Сосын соңында секер саласың. Короче, болды, бітті. Иә, жақсы, секерін дәміне қарай саласыздар, сосын салқындатып ішіңіздер. Сіздермен болған озвучка жасаған Таңатова Әсел, пісірген Жолдасова Самал. Сау болыңыздар, біздің арнаға тіркеліңіздер.